қыстың күні пәтерінің төбесі опырылған елена медетова бұл үйде ұзақ жылдан бер тұрат. жарты ғасырға жоқ тарихы бар үш қабатты үйге биыл қыркүйек айында жөндеу жүргізілген мердігер мекеме күреберісті түзеп қаспетін бояп шатыр ауыстырған сегодня ночью в утра рухнула крыша у меня түнде кеш көзім ілінді сол үштерге таман ұйықтаған сияқтымын қалғып кеткен екемін гүрс еткен дыбыс шықты жүгіріп ас үйге тыныш ысқырған желдің даусы естілді жуынатын бөлме ас үйге жалғасады есігін ашсам ваннаның іші құлаған кесектер ме ақбор ма бірдеңе шошып кетті менің даусымнан үйші іші түгел дүрлікті жан жаққа хабарласып жатырмыз бүкіл бөлме опырыла деп қорықтым хаттама толтырып 15 күнге күт жатыр жарты ай қалай жуынатын бөлмеге кірмейміз ақылға болмайды қой, қағыз қолтырғандары керек емес әрекетке көшкендері керек маған көршісінің сөзінің татьяна хафизова да жалғады байырғы тұрғын үш күн бұрын үйге жасалған жөндеу жұмысына көңілі толмайтын айтады бүкіл аудан тұрғындары реновация бағдарламасымен тұрып жатқан үйлерін жөндетуге келіскендеріне өкініп қалған постоянно под каким то страхом мы как на пара. төбеміз ашылып қайта жабылғаннан дұрыс болмады ескі сыр бере бастады қабырғаға сыза түсті бұл дұрыс емес шалалық көп үш айға созылған жөндеу уақытында небір компаниялар ауысты аяғында шатасып бір біріне сілтеді бүгінде міне елена кімге хабарласатынын білмей отыр бастарын алып қашады қай мекеменің олқылығын орнына келтіру керек қой ал күндіз құласа ол жерде адам болса не деген сұмдық қорқып қалдым шынымды айтсам қабатта тұрамыз тұрғын 2 үш қайта хабарласқаннан кейін ғана патерге құзырлы орган өкілдері бас сұғып кеткен қаттама толтырғандар шуынатын бөлмеге кіруге болмайтындығын ескертіпті жуынатын бөлменің төбесі құлаған патерге күндіз бардық үй есіне мән жайды түсіндірдік қортынды шығаруға әлі ерте қозырлы орган айналсатын болады тек хаттама қағаздары толтырылды ештеңе айталмаймын алмаймын сіздің сұрақтарыңызға қауіп сейілді осыны ғана айта аламын. Қағыған қыста мұндай жағдайға тап болған тұрғын енді қандай әрекетке баруға қажеттігін білмей отыр бала шағасымен туысқандарының үйіне баруға да қысылады бар өміті жөндеу жүргізген мекеме жұмысшыларында олар көбі ұзамай келіп төбені жымап береді дегенге сенуден басқа амалы жоқ жұлдыз Мирханов алексей оразов тәулік